Қайырлы күн балалар. Бүгін mechanical oscillations'ты жалғастырып жатырмыз. Енді main теңдеуді жазып жатырмын. Main equation. X as a function of time, по идее, бірақ оңай болсын деп x деп жазамын. Amplitude cosine of omega t. Екіншісі өткеніміз v equals. Мына жерде minus бар, по идее, a omega times sine of omega t. Содан кейін acceleration equals minus a times omega square cosine omega t. Енді қайтадан айтқанымдай, бірінші мен үшінші теңдеу бір-біріне ұқсас. Енді a-ді бүйтіп жазуға болады. A equals деп бүйтіп жазсам болады. Minus omega square a times cosine of omega t. Онда қарасаңдар, мына жерде a times cosine of omega t ол маған x-қа тең. Демек бүйтіп жаза аламын. A equals minus omega square times x деп. Яғни мына теңдеу бүкіл тербелістердің периодтарын табуға жеткілікті бір формула. Яғни егер мен үдеуді анықтайтын болсам, бір тербелістердің және ауытқуын анықтайтын болсам, онда омега естерінде болса, ол менде 2p бөлінген t болған, немесе жиілікті анықтаған кезде 2p times frequency деймін, f дей салайын, new негізі frequency деп істеуге болады. Оңай қарасаңдар. Яғни қайтадан айтам, бірінші мен 1, 2, 3 дей салайын. Бірінші мен үшінші теңдеуді бір-біріне қарасаңдар ұқсас. Сол жерде мына жерде a times cosine of omega t, оны x пен ауыстыра саламын да. A equals minus omega square times x. Негізі орысшаларда уравнение колебания дейді, немесе тербелістердің теңдеуі деп аталады мұны өру. Яғни кез келген тербелістің периодын осында анықтауға болады. Яғни омеганың орнына 2p бөлінген t деп қоса қоятын болсам, ол жерден кез келген периодты табуға болады. Қазір нақты бір нәрселер өтеміз. Мысалы делік, бізде келесі, мына жерде бізде simple pendulum деп аталады. Simple pendulum. Немесе қазақша немесе орысша математический маятник деп аталады. Яғни маятник. Қарасаңдар, белгілі бір дене бар, массасы бар. Әрине мына жерде mg бар, бірақ кері қайтаратын бізде restoring force, мына жерде кері қайтаратын күш, restoring force. Ол mg мына жерде егер бұрыш тета болатын болса, осы жердегі, мына жерде дәл сол тета, сол үшін мына жерде f restoring деймін, кері қайтаратын күшім менде. Restoring деген реставрация деген сөз содан келеді. Restoring қайтаратын күш, ол менде mg sin of theta. Неге қайтадан айтам, мынау f restore, мына жерде минимум мына жерге алып келсеңдер, қарасаңдар, мына тетаға қарама-қарсы болады. Сол үшін ол синуспен табылады. mg sin of theta. Енді sin of theta-ны тапқан маңызды, мына жерде белгілі бір ауытқуым болатын болса, x, егер мынаның ұзындығы l болатын болса, онда sin of theta менде, sin of theta негізі x бөлінген l. Енді мына жерге сразу жаза берейін. F restoring менде equals онда mg sin of theta оның орнына x over l деп жазам. Егер үдеуді табатын болсам, маған период табу үшін үдеу керек қой. A-ны табатын болсам, ол менде F restoring over m болады, over mass. Онда g times mg болды. mg x over l еще бөлінген m. m-дан қысқарды, онда менде gx over l болады. Онда мендегі теңдеулерді қарасаң, теңдеудің формасы, мен несін ғана қалайын, модулін ғана қалайын, мына жерге минус жазбай қоям. Omega square times x. Онда үдеудің орнына мына gx over l-ді жазам. Онда менде не шығады? gx over l equals omega square times x. X-тар қысқарып кетті. Онда омега сквардің орнына сразу t-ді қойайын. Немесе омеганы жаза салам, g over l in root, я. А менде омега ол 2 over t. Онда 2 over t equals деймін g over l in root. Онда менде t equals 2 l over g. Мына жердегі g деген gravitациялық.
тұрақты да L деген ұзындық. Length. Пай деген білесіңдер. Мына жерде уже 3,14 аласыңдар. Немесе 3, кейбір есептерде 3 деп беріледі. Яғни мына жерде қарасаңдар, бұл да бір тербеліс, я. Мына оң жақтан барып, былай қарай барады да қайтадан келеді. Сол периодтарын анықтау үшін осындай теңдеуді, жаңағы біз берілген теңдеуді қолданып, осы периодты табуға болады. Қарасаңдар, оңай деп ойлаймын. Ары қарай енді. Дәл сондай логикамен, мына жерге қайтадан оралайын. Мына жерде G over L деп жаздым, L over G деп жаздым. Проблема жоқ бұмен. Енді мына жерде айтатын басқа нәрсем бар. Такс. Негізі екі нәрсе айтқым келмейді осы жерде. Біріншісі, егер менде мына нәрсе, мысалы мынаны не деп есептендір, качеля деп есептендір. Егер мына жерге бір адам отырса, адам отырды делік, мына качеляны сталынып отыр, осылайда сталынып отыр. Так, осылай отыр. Ура деп қойып, осылай отыр. Содан егер менде ауаның кедергісі бар ғой, ол в reality, яғни natural болған кезде ол не істейді? Бұлай барады, қайтадан келеді, бірақ уже азаяды да сәл-сәл. Барған сайын бүйтіп азаяды. Неткені тербелістер азаяды. Содан белгілі уақыттан кейін тоқтайды, тура ортасына келіп, жаңа качелем адам, содан адамды итермесен ары қарай ол уже тоқтап қалады, осылай. Мына адам осы жерде отырады. Осыны как раз ағылшын тілінде damped деп атайды. Damped oscillations деп атады. Damped oscillations деген не ол? Яғни жаңағы егер графигін сызатын болсам, біздің тербелістердің бұлай басталып делік, яғни максимум ауытқумен басталды. Бұлай кетті, ары қарай азайды, амплитудасы қарасаңдар, ары қарай бүйтіп азайып, белгі, пардон, мына жерде азаймай қалды. Ну ладно, азайған болсын. Бұлай азайып, ең аяғында 0-ға түсіп қалады. Осын не дейді? Яғни амплитудасы барған сайын азайса, оны damped, немесе затухающий дейді, орысша. Яғни ары қарай damped oscillations. Мен жазайын, if the amplitude is decreasing by the time, яғни орысша, ағылшыншасын айтып отырмын, if the amplitude is decreased by the help of resistive forces, яғни кедергі күштермен амплитуда азайған сайын не істейді? Бұның атауы не деп аталады? Damped oscillations. Ары қарай нәрсе бар. Damped oscillations түсіндік. Енді басқа бір нәрсе бар. Егер адам мына жерде қайтадан качелямен істеп жатыр, былай качеляда отыр, делік та, адам отыр, былай сталын алған. Егер сендер качать еткен кезде, мына сендерге қарай жақындаған кезде, одан тағы да бір рет итерсеңдер, содан қайтадан келді, тағы да бір рет итерсеңдер, ол не істейді? Ары қарай үлкейе береді, былай амплитудасы үлкейеді. Егер сендер дәл сендерге келген уақытта оны жаңа күшті жұмсайтын болсаңдар, яғни сондай жиілікпен итеретін болсаңдар, постоянно итеріп тұрсаңдар, біркелікті итеріп тұрсаңдар, онда не істейді? Оның мына айналу жиілігімен сендердің жиіліктерін бірдей болған үшін амплитудасы не істейді? Өзгереді, үлкейеді. Бұны не деп атады? Физикада резонанс деп атайды. Резонанс. Ол не үшін болу керек? Сырттағы күштердің, әсер етіп тұрған күштердің жиілігі іштегі жиілікке тең болады. Бұның практикасын қайдан көрдім? Біздің ауылда аспа көпір бар еді. Аспа көпірге мені бір адам қуалайтын, үнемі. Содан бұрын жүгіріп келіп, аспа көпір өзі былай шайқалып тұратын, ойлаңдар, осылай шайқалып тұратын. Содан мен мына жеріне жетіп ап, қашып келетқанда алыс жеріне жетіп ап, бұны ары қарай бүйтіп сондай жиілікпен ары қарай тербететін. Тербеген кезде не істейтін? Ол одан сайын бүйтіп көбейетін. Сол үшін мына жердегі тұрған мені қуалап келеткен адам не істейтін? Ол адам былай қарай жүре алмайтын, өйткені мына бір тербелістерден қорқатын. Мен мына жердегі тербелістердің қайтадан айтам жиілігі мен істеп тұрған мына мосттың және көпірдің жиілігімен, аспа көпір болған, соның жиілігімен бірдей болған үшін не істейді? Амплитудасы өзгереді. Одан сайын көбірек бүйтіп.
тербеледі, сол үшін мына адам шыға алмай қалады да ол жерге. Соны не деп атайды? Резонанс деп атайды. Ары қарай кеттім. Енді біз серіппеге келдік. Серіппеде де дәл сондай теңдеуді қолданамыз. Бірінші A equals omega square times x деймін. Қайтадан модулін алып жатырмын. Енді бұл жерде restoring force, яғни қайтаратын күш естерінде болса, 9-шы класстан kx болған. Kx. K деген spring constant деп аталатын, x деген мына жердегі ауытқу. Онда менде егер үдеуді табатын болсам, мынаны егер өзінің массасы болатын болса, онда F restoring деймін, over m, онда бұл kx over m, онда аламда оның үдеудің орнына қоя салам. Онда kx over m equals omega square times x, x are simplified, сол үшін omega square equals k over m, немесе omega equals k over m into root, онда 2 pi over t equals k over m in root, онда t equals 2 pi m over k. Турасында. Яғни қайтадан біз қай теңдеуіне шықтық? Тербеліс теңдеулеріне шықтық та, мына серіппенің периодына келдік. Бұл не деп атайды? Spring деп аталады. Period of spring. Spring mass system. Яғни белгілі бір масса не болған? Бұған байланған болады. Яғни кез келген тербелістерді қайтадан айтамын, егер үдеуін табатын болсаңдар, онда ары қарай тербеліс периодтарын табу оңай болады. Енді мына жерде біз келешекте электромагнетик oscillations өтетін боламыз. Оның механический аналогын жасау үшін мынаны еске түсіру керек қайтадан. Енді мынау негізі spring осындай болып тұр. Мына жерде максимальный ауытқу минус а дей салайын керек десеңдер. Мына жерде бүйтіп тұрған, мынау а. Амплитудасы яғни. Бұл дене екі нүкте арасында барып келіп жүреді. Енді максимум ауытқудан мына жерде жазылып тұр. Потенциальная энергия максимальный. Ол неге тең? Kx square over 2, немесе 1 over 2 бүйтіп жазуға болады. Ka square деп жазуға болады. Яғни x max егер амплитуда деп ойлайтын болсам, и total, яғни потенциальная энергиядан ғана тұрады. Потенциальная энергия неге? Кинетический энергияны қоспаймыз. Кинетикалық энергия, өйткені ол кинетика энергия ол нөлге тең. Сол үшін. Дәл ортада наоборот болады. Потенциальная энергия, егер ешқандай ауытқу жоқ қой, мынау equilibrium point, мына жерде x, мына жерде нөлге тең, ауытқу нөлге тең. Сол үшін потенциальная энергия жоқ, тек қана кинетикалық энергияны тұрады. А кинетика энергия ол mv square over 2, немесе mv max square over 2. Басқа кез келген бір нүктеде, дәл солай, оң жақ нүктесінде де солай, тек қана потенциальная энергиялық бар. Кинетикалық энергия нөлге тең, сол үшін мына жерде 1 over 2 kx square, немесе 1 over 2 ka square деп жазуға болады. Но по идее potential energy max деп қойын. Max, ол как раз и totalға тең. То есть по идее негізі кез келген басқа бір нүктеде белгілі бір ауытқу, белгілі бір жылдамдығы бар болатын болса, онда мынау кинетикалық энергиясы болады. Kinetic energy, а мынау потенциальный энергиясы болады. Potential energy. То есть екеуден тұрады, екеуін қосындысынан тұрады негізі. Түсінікті деп ойлаймын. Potential energy мен kinetic energy онсыз да білесіңдер. Оны 9-шы класстарда өткесіңдер. Ары қарай кеттім. Яғни мына жерде айтып кететін максимальный жылдамдық equilibrium point-тен өткенде ғана болады. Максимальный ауытқу кезінде ол нөлге тең болады. Енді есепті көрейік. A mass spring system has parameters of k 80 newtons per meter, mass of 2 kg and amplitude of 80 centimeters. Find V max and A max. Write x as a function of time if motion starts from x max дейді. Енді қайтадан бірінші V maxты табу үшін, V max үшін маған A times omega керек. Omegаны табу үшін менде k over m болған, бағанағы формула over root of in root. То есть 18 over 2 in root equals 9 in root, and that is 3 radians per second. Онда V max менде, A менде 80 cm, бірақ оны мен метрге айналдырам.
Solution A 0.8 times 3 equals 2.4 meters per second. Енді A max табу үшін негізі ол A times omega square. Мен сразу мына жерде бүйтіп жазсам 0.8 times 9 дейін, өйткені менде омега ол 3 болған, 9-ға көбейтсем 7.2 meters per second square. Мынау үдеудің өлшем бірлігі, да? Енді write down the xt дейді. If start from x max болған үшін, сол үшін косинуспен бастаймын, косайн. Неге? Өйткені ол максимум ауытқудан бастағанды көрсетеді. Онда менде x as a function of time equals деймін, amplitude, менде амплитуды белгілі, 0.8 times cosine of omega, омеганы сразу жазам, 3 times t де салам, осылай. Яғни 3 радианс деп тапқан, cosine of 3t. Осы менде не болады? Equation of жаңағы oscillation болады. Ары what's the ratio of the length of two simple pendulums? Негізі мына жері pendulums емес, pendula болады. Мына жері қате кетті. Pendula, plural form. Pendulumдың өйткені латин тілінен келген. Pendulum деген ол негізі single form, а pendula деген plural form болады. If they perform 10, мына бүйтіп жазған n1 10, n2 40 oscillations in the same time intervals. Яғни менде айтады t1 equals t2 дейді. Оны t деп жасайын. Менде period деген t1-дікін жазайын. t over n1 деп жазайын. И t2 ол менде t over n2. Менде не жазу? The ratio of length L1 over L2 менде сұралды. Енді сразу мына жерде екеуі бірдей екен. Мына t-лер same time intervals деп тұр. Сол үшін мына жерде t1 көбейтілген n1 тең t2 көбейтілген n2 деймін. t1-дің орнына мына жерін жаза берейін. t1-дің орнына сразу бүйтіп жазайын. 2 pi L1 over G. Енді бір жерде тербеліп тұрғаннан G екені үшін бірдей деп ойлаймын. T2 менде 2 pi L2 over G деп жазам. Сол үшін мынаны сразу T1-дің орнына, екіншісін T2-ның орнына деп жасайын. Онда менде 2 pi L1 үстігі G1 астыға G деп астыға жасайын осылай. Times N1 ыңғайлы болсын деп. Equals ешқандай несі жоқ, айырмашылығы жоқ. L2 over G in root n times n2 деп жазам. Мына жер 2 pi G, 2 pi кетті. Онда бүйтіп жазам. L1 over L2 in root equals n2 over n1. Немесе L1 over L2 equals n1 over n2 in root. Онда 40 over 10 in root. Аны 4 қалады. Solution L1 over L2 equals 2 дей салам. Жақсы есеп. Ары қарай кеттім. The displacement of a particle performing simple harmonic motion is given by x as a function of time, 30 centimeters cosine of 0.25 pi t. Find the displacement at t0, at initial деген сөз ғой енді, and at t1 second. Енді мына жерде есепті сразу A партта шығарып керек емес деп ойлаймын. Неге десеңдер, өйткені косинусоидал болған үшін ол максимум амплитудадан бастау керек. То есть, яғни x сразу equals деймін да, короче, x max или amplitude, онда мына жерде 0.3 meters немесе 30 centimeters. Содан бастайды сразу. Ол понятно. Даже если мен мына жерге cosine of 0 дөрсем, cosine of 0 1, solution 1 times 30 көрсеңдер 30 centimeters немесе 0.3 meters болады. Ары қарай кеттім. At time of 0, B part, x as a function of time жазбай қойын, 0.3 дей салайын сразу, cosine of 0.25 p times 1, немесе x equal to 0.3 cosine of 0.25 деген 1 over 4, solution pi over 4 деп жазам. Немесе 0.3 pi over 4 деген 45, cosine of pi over 4 is root of 2 over 2. Онда мынау примерно 1.4,
0.7 0.21 meters деп жазамын сразу. Яғни мынау 1.4 over 2 ол 0.7 болды, мынау 0.7 times 0.3 0.21 meters. Оңай есеп. Ары қарай, an object performs simple harmonic motion starting from x max 15 cm. X max дейді, starting from x max, онда ол косинусоидал, точно. Find its displacement in terms of x max. Яғни белгілі бір уақыттан кейін дейді, displacement in terms of x max. Қанша x max'та болады дейді. At ta. Кеттім бірінші. X equals x max деймін, times cosine of, қайтадан косинуспен бастап жатыр, омега t деймін. Енді омеганың орнына 2 pi over t деп жазам. Сразу жаза салайын. X max cosine of 2 pi over t times t. Енді t-дің орнына бірінші a партта t over 12 деп жазам. Onda x equal to x max cosine of 2 pi over 12. Я мына жерде пардон дұрыс емес болып кетті. Распишил. Деп жаза салайын. 2 pi over t times t over 12. Мыналар үлкен t болған. T simplified. Қарасаңдар cosine of x max бар. X max cosine of сразу 2 мен 12-ні қысқардым, pi over 6 қалды. Cosine of pi over 6 ол менде root of 3 over 2. Онда x equal x max root of 3 over 2. Яғни pi over 6 деген ол 30 degrees. Cosine of 30 root of 3 over 2. Немесе 1.7 over 2 0.85. Яғни x in terms of x max дейді. Значит, менде in terms of деген мына жерде root of 3 over 2 деген соншама x max шығады деген сөз. B part. No, A part болған. Дәл солай, сразу жаза салайын. X equals x max cosine of 2 pi over мына жерде 3 деп жаза салайын. 2 pi over 3 дегенім ол менде получается 180 120 градус, 120 градустың косинусы 60-тың косинусымен тең. Яғни мына тригонометрияда осындай ереже бар. Cosine of alpha equals the cosine of pi minus alpha деген. Яғни pi minus alpha деген, яғни 180-нен 60-та алып тастасам 120 болады. Яғни косинус 60-та алып тастасам 120, иә. Мына жерде альфа онда 60 деген сөз, мына жерде 120 береді. Яғни косинус 60, ол менде синус 30-ға тең. By the way, сондай да ереже бар. Cosine of alpha equals sine of pi over 2 minus alpha деген. Ол менде синус 30-дікі 1/2. Значит, x equals x max, да? Онда 1 over 2. In terms of деген, то есть қаншасы? Яғни 1/2 деген сөз. Ары қарай, an object performs simple harmonics starting from x max. Find the ratio of kinetic energy to its potential energy at t 1/8 of period. Ол үшін қайтан жазу керекпін? X from maximum дейді. X max қайтадан cosine of 2 pi over t times t. T-дің орнына сразу жазып жатырмын. T over 8. Simplified. So I get x equals x max cosine of pi over 4. Онда не деймін? Мына жерде x equals x max root 2 over 2. Яғни мынау 45 дәрежеңкі, оныкі косинуста синуста бірдей. Root of 2 over 2. Енді менде получается potential energy at that point. Сол нүктедегі potential energy kx square over 2 болады. То есть, яғни бүйтіп жазам. Potential energy k x max square дейм over 2 дейм да. Мына жерге мынандық square алуым керек қой. Root of 2 over 2 square. Ол менде potential energy at that point kx max square over 2 times 1 over 2 болады. То есть, яғни, по идее, мен айтқам, басындағы energy total, бағанаға суретте осылай болған.
total energy equals, по идее, maximum potential energy. Potential energy max, that is x equals kx max. Pardon, kx max square over 2 дегенге, енді мына жерде қарасаңдар, сол нүктеде potential energy жартысына қалып тұр. А толық energy менде kx max. Яғни, демек kinetic energy қанша қалып тұр? Дәл сондай қалып тұр. Мынаның жартысы қалып тұр. То есть kx max square over 2, 1 over 2 қалып тұр. Өйткені мынау түгелі осындай болса, жартысын алып қойсам мен мына жерге, онда жартысы potential kinetic energy кетті. Онда kinetic energy over potential energy at that point equals, мына екеуінің орнына қоятын болсам, екеуі бірдей, соғысын жазбай қойын. Онда бірге тең болады. Меніңше оңай болды. Қайталайтын нәрселерді айтып кетейін. Біріншісі не қайталадық? Equation of oscillations. Equations. Содан ең маңызды equation өттік, for period. Или периодты қалай табадық, да? Периодқа байланысты. То есть біз периодты омегадан табамыз, бірақ ол жердегі маңызды нәрсе мынандай болған. A times A equals minus omega square times x деген. Осы жерден кез келген тербелістердің периодын таба аласыңдар дедік. Содан ол жерден ары қарай бұрын білмеген нәрселерін damped oscillation деген түсінік болды. Damped oscillations деген естерінде болса, уақыт өткен сайын амплитудасы азаятын болса, оған damped oscillation немесе орысша затухающий колебание деп айтады. Ары қарай резонанс деген өттік. Резонанс деген сөз. Ол сыртқы әсер еткен күштердің жиілігі ішкі жиілікке тең болатын болса, бірдей болатын. Мысалы, мынаны видеолардан көрген шығарсыңдар. Әйел адам мысалы бір дауыс шығарады да, содан кейін нені стаканды сындыра алады. Ол неге? Өйткені стаканның ішіндегі шынының өзінің vibrationстары бар, ішкі vibrationстары. Яғни белгілі бір тербелістер бар. Сон ішкі тербелістеріне әйелдің шығарған жаңағы фреквенция мына іштегіге бірдей болған кезде не істейді? Шыны сынып кетеді. Ол уже басқа дыбыс резонанс болады. Мен сендерге mechanical резонансты айтқам, мостқа, аспалы көпірге байланысты. Содан кейін ары қарай қайда келдім? Potential energy of a spring келдім, kx square over 2. Максимум болатын болса, ол Ka, potential energy максимум деп жазайын. Максимум кей кезде Kx max square over 2 деп жазылады, немесе Ka square over 2 деп жазылады. Kinetic energy, понятно, ол mv square over 2. Яғни жаңағы эквилибриум поинтын өткен кезде максимальный жылдамдық болады, ең максималды ауытқуда потенциальный энергия максималды болады деп айтқан едім. Все, осымен болды деп ойлаймын. Яғни мына жердегі видеоны бірінші көріп алып, сұрақтарым болса сұрарсыңдар. Мына жерде қиналатын нәрселердің қайсысы? Яғни мына кез келген теңдеулерді шығару мәселесінде сәл қиналулар мүмкін. Бірақ ол жерде главное жаңағы тепе-теңдікке қарай оралатын restoring force деп жазғанбыз. Restoring force. Егер restoring force'ты табатын болсаңдар, rest деп жаздым, иә? Онда ол жерден ma-ге Ньютонның екінші санына теңестіріп, өдеуді тауып, мына теңдеуге алып келу керек болады. Содан кейін ауытқуды тауып, ауытқумен салыстырып, сол кезде табатын болсаңдар, проблема шықпайды. Оңай болып есептеуге болады. Сұрақтарым болса қайтадан айтам. Осы жерге сұраңдар, немесе Google Classroom-ға, немесе WhatsApp-қа жаза беріңдер. Рахмет.